Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, Қостанай арнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы. Сіздермен бірге Айдын Шайкенов. Үй мен түздің тізгінін тең ұстап, қазанын қайната, баласын ойната жүріп, еңбектің бел ортасынан табылатын әйелдердің тындырымды әрекеттері көпке үлгі. Бүгінде біздің аналарымыз елімізде болып жатқан барлық жағымды жаңалықтарға, өзгерістерге, саяси, әлеуметтік, мәдени жұмыстарға мемлекетіміздің бүкіл тыныс-тіршілігіне белсене араласып жүр. Демек, Қазақстан Халық Ассамблеясы жанынан құрылған аналар кеңесі қоғамдағы оқиғалардан шет қалмайды. Құрметті көрермен, біз алдағы 30 минут барысында облыстық аналар кеңесінің жұмысы жайлы әңгіме өрбітетін боламыз. Осы ретте студия қонағымен таныс болыңыздар. Ақжан Алтыбаева, облыстық Қазақстан Халық Ассамблеясы аналар кеңесі төрайымының орынбасары. Ақжан ханым, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Биылғы жыл енді елімізде мерейтойларға толы жылдардың бірі ғой. Мысалы үшін Қазақстан Халық Ассамблеясының 25 жылдығы. Осы орайда сіздер де осы қоғамдық институтқа мүше болып отқандықтан, құрамында болып отқандықтан, Қазақстан Халық Ассамблеясының 25 жылдығы аналар кеңесі үшін де жат емес. Осы ретте ойыңызды біліп өтсек. Жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылуына келетін болсақ, ол 1 наурызда 1995 жылы елбасының жарлығымен құрылды. Осы ассамблеяға біздің Қазақстан Қостанай облысы бойынша бізде 17 этно-мәдени бірлестіктер жұмыс істеуде. Соның ішінде аналар кеңесі бар, медиация орталығы бар, қоғамдық келісім және сараптама бөлімі бар. Ғылыми сараптама бөлімі бар. Жалпы аналар кеңесі осы ассамблеяның шаңырағының астында болғасын, әрдайым ана бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербеген аналарымыз әрқашанда осындай болашақ үшін өзін отбасы ғана емес, болашақ ұрпақты тәрбиелеу мақсатында сонда істердің басына жүреді. Сондықтан аналар кеңесі негізгі мақсаты салиқалы тәрбиелі ұрпақты дүниеге алып келіп, оларға үлгі ретінде толымды отбасы үлгі ретінде соны қарастырамыз және өмірден бір сонда күйзеліске ұшыраған сондай қиын жағдайдағы отбасы, көп балалы отбасыларға көмек көрсету мақсатында жұмыстарын атқарады. Жалпы аналар кеңесі бұл консультативті орган, былай алатын болсақ, ешқандай материалдық базасы жоқ, қолында ақшалары жоқ, ешқандай банкте счет жоқ. Кеңес консультативті орган болғасын, бізде енді ең негізгі мақсатымыз кеңес беру. Сонымен қатар қиын жағдайдағы отбасыларға біз спонсор дейміз. Сол демеушілердің көмегімен, иә, демеушілерді іздейміз. Сол демеушілердің арқасында осы облысымызда көп сондай бір жақсы игі істеріне осы аналар кеңесі мұрындық болды. Мысалы, бізде Половниковка, Қостанай ауданы бойынша Половниковка деген жерде Базаровтар отбасы бар. Сол кісілердің үйлері жанып кетіп, әкесі мұғалім, анасы да мұғалім. Сол отбасыға бізде Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің ұстаздары бір күндік жалақысын жіберіп, сол отбасыға үй алып берді. Жалпы енді әрдайым қайырымдылық ол жүректің бір ана жүрегіндегі жатқан бір үлкен бір мақсат, міндет деп ойлаймын. Сондықтан осындай қайырымды істерге біз солардың басқасында жүруге тырысамыз. Түсінікті. Демек, аналар кеңесі материалдық тұрғыда болмағанмен моральдық тұрғыда көмек көрсетіп, бағыт бағдар сілтеп, қол ұшын созуға қашанда дайын дейсіз ғой. Дұрыс. Сонымен қатар қазір бізде ассамблея жанында психолог жұмыс жасайды, яғни маман. Кез келген сұрақ бойынша бұрын бізге психологқа баруға ұялатын аналар қазіргі кезде психолог тегін жұмыс істейді, кеңес береді, кез келген өмірлік жағдайда көмегін беруге тырысады. Түсінікті. Жалпы аналар кеңесі қашан құрылды, қалай құрылды, оған не түрткі болды жалпы? Жалпы аналар кеңесі ол президентіміздің несі, ойы осы аналар басқасында жүрсін тәрбиенің. Сондай мақсатпен 2014 жылы аналар кеңесі құрылды. Қостанай облысы бойынша бізде 21 аналар кеңесі бар облыс бойынша жұмыс істеуде. Қазіргі уақытта осы аналар кеңесін алатын болсақ, республикада
біраз сондай жақсы істердің басқасында жүреміз. Осы Қостанай облысы жақсы бір нәтижеге жеткен облыс ретінде көрсете білді. Біздің арналар кеңесін Саркисян Шушаникова ғануна басқарады. Ол өзі психолог маман, педагогика ғылымдарының кандидаты. Сондықтан оқысының сондай өмірлік тәжіребесі мол адам. Сонымен қатар, соқысының бастамасымен бізде біраз сондай жақсы облыс бойынша жақсы сондай идеяларға толы жұмыс істеудеміз. Соның ішінде атап өтетін болса, қазіргі уақытта бізде аналар кеңесі жұмыс істеуде, ал бірақ әкелеріміз үйде қалып қойды. Сондықтан осы біздің Қостанай облысының ұсынысымен республикада әкелер кеңесі деген орган ашылды. Яғни әкелер әрдайым ана қанша мықты болса да, қазақ отбасын алатын болсақ, әке деген ұғым, асқар тау деген ұғым, ол бала жүрегінде сондай қалыптасқан, ғасырлар бойы дәстүрімізде сондай сақталған ұғым. Сондықтан әкенің үлгісі бала үшін ең бір басты үлгі деп санаймыз. Сондықтан аналар ғана емес, әкелер де бала тәрбиелеуде сондай маңызды рөл атқарады. Сондықтан осы облыс бойынша сондай ұсыныс жасап, қазір республикада сондай әкелер кеңесі жұмыс істейді. Ал облысымызда жүйелі түрде әкелер фестивалі өтеді. Әке Асқар Тау атты фестиваль өтеді. Сол фестивальға жас отбасылардың әкелері, жас отбасылар қатысады. Соның негізгі мақсаты, яғни қазіргі кезде мысалы толымды сондай әке үлгі болатындай отбасыларды насихаттау, сондай мақсатымыз сондай. Демек, қоғамда әкелердің рөлін көрсету, насихаттау дейсі ғой. Бала тәрбиесінде болсын, отбасында болсын, әкенің рөлі ерекше ғой әрқашанда. Жалпы аналар кеңесіне кімдер мүше бола алады? Қазір қанша адам бар сіздердің аналар кеңесінде? Аналар кеңесімізде қазір 17 мүше бар. Оның ішінде облысымыздың сондай үлгілі аналары, сонымен қатар қоғамдағы іскер әйелдер бірлестігін басқаратын анамыз бар, дәрігерлер бар. Яғни әр саланың маманын біз шақыруға тырыстық, өйткені облыс бойынша аналар кеңесі өздерін шығарған мысалы қаулыларын олар әр саланың мамандармен бірге кеңесіп барып шығару керек. Сондықтан әр саланың маманын шақыруға тырыстық. Соның ішінде көп балалы аналар да бар. Түсінікті. Жалпы аналар кеңесі ұлттық салт-дәстүрімізді дәріптеуге, дамытуға қаншалықты үлес қосып жүр қазіргі таңда? Енді әр қашанда әсіресе қазақ отбасы үшін ана деген қадірлі қасиетті. Бізде аналар кеңесінде ақ жаулықты ана деген республикалық сондай бір мәдени шара болды. Ақ жаул, ақ орамал деген. Бұл акцияның негізгі мақсаты, бұрын мысалы ақ орамалды аналардың сөзі сондай қадірлі болатын. Аналар екі жақ дауласа, аналар ақ жаулығын тастаса, сол дау өз шешімін табатын. Яғни анаға деген құрмет, ол жеріне деген құрмет, ол өз тіліне деген құрмет. Сондықтан ана әрқашанда өмірдің бастауы деп алатын болсақ, онда аналардың қоғамдағы рөлі ерекше. Сондықтан негізгі мақсатымыз бізде енді Қазақстан жерімізде қазақ анасын үлгі ретінде ұсыну. Өйткені ана, қазақ отбасындағы ана, ол ошақ қасында отырған адам ғана емес, сонымен қатар қазіргі кезде ана сегіз қырлы бір сырлы болу керек деген ойдамыз. Өйткені ана жұмыс істей білу керек, яғни өз қызына үлгі ретінде сондай қоғамда да белсенді болу керек. Сонымен қатар үйде де балаларына сондай мейірім, жылу шашатын, жұбайына серік болатындай сондай аналардың қоғамдағы орны ерекше. Ал дәстүрімізді, ата бабаларымыздан келген дәстүрімізді алатын болсақ, бізде Ұлжан анамызды, Зере анамызды алатын болсақ, олар енді осындай абай сияқты дана, сондай дара ақынымызды дүниеге алып келген Ұлжан анамыз, Зере әжеміз, Шыңғыс
Шухан Уәлихановтың мысалы әжесін мысалға алуға болады. Яғни ана өмірдің сондай тәрбиен бастауы деп аламыз. Сондай түсінік қалыптастыру керек. Ұлағаттың қайнар көзі десек те болады. Дұрыс, сол айтасың. Жалпы аналар кеңесі осы гендерлік саясаттың дамуына қаншалықты үлес қосып келеді? Қоғамда әйелдердің рөлін арттыру, белсенділігін арттыру мақсатында. Яғни бұрын мысалы ана өз баласын тәрбиелесе, өз ошақ қасында отырса, соған біз сондай рөлге бейім болатын. Ал қазіргі уақытта енді аналар мысалы мәжілісімізде де, сенатта да, бүкіл жерде аналар өз мысалы жауапкершілігін, өмірге деген жауапкершілігін, ұрпаққа деген жауапкершілігін сезінетіндей, мысалы сонда жұмыста да, отбасыда да. Енді ана әйел енді ерекше сондай сезімтал адам, сонымен қатар жауапкершілікті мықты түсінетін адам болғасын, ол әр алған жұмысты соны белсенді түрде, сонымен қатар тиянақты ойдағыдай жүзеге асыруға тырысады. Сондықтан қазіргі қоғамда біз бөлмейміз, мынау ер мысалы ердің жұмысы, әйелдің жұмысы, кез келген жұмыста әйел өз үлесін қоса алатындай сондай аналарымыз, апа сіңлілеріміз бар деп ойлаймыз. Ер азамат болсын, әйел азаматтар болсын, жалпы олардың жұмыс істеуі, еңбек етуі еліміздің мүддесі үшін жасалып жатқан игі шаралар дейсіз. Дұрыс. Түсінікті. Жалпы аналар кеңесінің осы ұйымның бала тәрбиесіндегі алар орны қандай? Енді ең негізгі ананың ең негізгі мақсаты, әйелдің ең негізгі мақсаты ол дүниеге бала алып келу. Бірақ қазіргі кезде ол үлкен бір мәселеге айналып келеді. Өйткені бізге денсаулықтарына байланысты, қоғамда өмір сүруіне байланысты, тәрбиеге байланысты. Сондықтан ана ананың ең негізгі мақсаты ол дүниеге сондай денсаулығы мықты ұрпақты алып келу. Сол ұрпақты алып келіп, сол ұрпақты дені сау қылып, тәрбиелі қылып, тәрбиелі қалыптастырса, онда әр ана өз міндетін атқарды деген ойдамын. Демек, халықтанғы бар ғой, тәрбие талбесіктен деп. Осы ретте ең бірінші тәрбиесі, тәрбие жөніндегі барлық мәселелер анаға байланысты ғой. Иә. Түсінікті. Жалпы сіздердің ұйымдарыңызға келіп, жас отбасылар, жас аналар келіп, ақыл кеңес сұрайтындар бар ма? Кездесті ме сондай оқиғалар? Иә, көп келеді мысалы, сондай жас, әсіресе жас аналар көп келеді. Мысалы, күйеулері тастап кеткен, ажырасқан аналар, енесімен сыйыспай жатқан аналар солай келеді. Бірақ негізі біздің дәстүрімізді алатын болсақ, бізде ұрпақтар сабақтастығы бар. Бұл біздің тәрбиеміздің сондай бір басқа тәрбиеден өзгешелігі. Бізде отбасымызда біз ана, ене, өзімнің анам, енем деп нетпейміз, бөлмейміз біз. Үлкен аналарымыз деп сөйлейміз, әжелеріміз деп сөйлейміз. Егер қыз тәрбиелі болса, ол екі ананы ажыратпайды. Яғни ол сен қасындағы серігінді тәрбиелеген ана, ене ешқашанда сен балаңа жаман болсын деп сондай тәрбие бермейді. Сондықтан ұрпақтар сабақтастығы, яғни отбасы институтын әр қарай жалғастыру. Яғни енеден келінге, келіннен қызына, қызынан әр қарай солай жалғасып кетсе, онда сол отбасы, үлгілі отбасы, сол отбасы бақытты отбасы деп айтуға болады. Түсінікті. Жалпы білімімізше былтыр сіздер жаңағы аналар кеңесі болып, ұлттық дәстүрлерімізді дәріптеу мақсатында жыл 12 айға бөліп, 12 айға бөліп, асар, тоқымға қарсында ұлттық дәстүрлерімізді насихаттауға бағытталған іс-шаралар өткізді. Соған тоқталып кетсеңіз. Иә, бізде қайырымдылық істер күнтізбесі болды. Әр айға бөліп, сондай сыбаға мысалы, шашу деген, яғни бұл күнтізбен негізгі мақсаты ұлттық дәстүрлерді жаңғырту, сонымен қатар отбасы сондай өмірлік жағдайлары қиын отбасыларға көмек көрсету. Сондай іс-шарадан қазіргі кезде біздің облысымызда ол іс-шара бізде ай сайын іс-шараға ұласып, қазіргі таңда мен осы орайда рахмет айтқым келеді. Қазіргі кезде бізде аквапарк
аквапарк Лагуна, және сонымен қатар бізде Қостанай Плазада балаларын ойнайтын жері атауын ұмытып тұрмын. Балаларға арналған ойын алаңы дейді. Ойын алаңы, иә. Сол кісілер бізде 70 баланы бір мезгілде, 2 күн ішінде 70 баланы тегін қабылдап, ата-аналармен бірге сондай бір қуаныш сыйлады. Иә, сондай бір мереке сыйлады. Сол осы және Тута Крута, Солнечный, да, Тута Крута деген ойын сауық орталық бар, солар 30 баланы қабылдады. Республика бойынша біздің облысымыз сонда үлгі болып жатыр. Яғни сондай бір табыстарға, бір жақсылыққа сондай жеткен осындай кәсіпкерлер өздерінің қайырымдылық акциясын осындай тұрмысы төмен отбасыларға көрсеткені бір үлкен үлгі деп санаймыз. Сондықтан осы қайырымдылық акциялар көп болсын деген мақсатпен осындай осы иелеріне біз рахмет айтқымыз келеді. Өйткені балаларға сондай мереке сыйлаған, ол болашақта өздерінің игі істерінің көп болған, жүректерін кең екен дәлелдейді. Сіздермен кәсіпкерлер қаншалықты тығыз қарым-қатынаста? Көп пе сіздерге демеушілік көрсететін, аналар кеңесінің жұмысына өз үлестерін қосатын? Көп деп айтуға болады. Қазіргі жеке кәсіпкерлер бар. Қостанай қаласында ғана емес, мысалы аудандарда да бар. Мысалы алғыс айту күніне, қарттар күніне тегін азық түлік беріп, сонымен қатар қазір еркінділер көп қой. Еріктілер көп. Соларға сондай көмек көрсету мақсатында өздерін сондай жақсы жақтарына көрсеткен кәсіпкерлер көп деп айтамыз. Түсінікті. Еріктілер демеші, бұл еріктілер жылы. Осы ретте волонтерлар жалпы аналар кеңесімен қоян-қолтық жұмыс істеуге ниетті ме? Өздерінің өтініштерін, ұсыныстарын, бір жаңа тың жобаларын ұсынып жатыр ма? Иә, қазіргі кезде біз олармен қарым-қатынас орнатып жатырмыз. Еріктілер ол біздің университеттің студенттері. Біз олармен оларға ниеттіміз, адрес береміз, мысалы қар тазалау, сондай қолдарынан келетін жұмыстарды, ешқандай бір қаражат қажет етпейтін, өздерінен де жақсы болатындай сондай бір серпіліс жасайтын сондай жұмыстарға соларды шақыруға тырысамыз. Олар өз көмегін аямайды. Қайырымдылық жасау мақсатындағы игі істерге жұмылдырасыздар ғой. Да. Түсінікті. Жаңа мереке деп отырсыз, сөзіңіздің бірінде осы 1 маусым балаларды қорғау күні ғой. Осы мерекеде қандай іс-шаралар ұйымдастырылады? Әдетте біз енді көп балалы, сосын тұрмысы төмен отбасылардың балаларын жинаймыз да үлкен бір мереке жасаймыз. Оларға тегін балмұздақ таратылады. Мысалы, қаланың орталығында орналасқан ойын сауық орталықтарынан тегін ойындарды ұсынамыз. Әрқашанда балалар күлсе, онда сондай бір өмірге бейбітшіліктің символы ретінде баланың күлкісін елестейміз. Сондықтан не істесек те бала үшін, не істесек те баланың сондай риясыз күлкісі үшін жасайды адам. Әр өзінің отбасында, мысалы қоғамда да сондай бір өзіне деген бір тылсым бір рух алатын сияқты. Түсінікті. Қайырымдылық шараларына белсене араласамыз дейсіз. Осы ретте аналар кеңесі Арыста болған оқиғаға байланысты қандай іс-әрекеттер көшті? Біз енді бізде жаңа айттық қой, ешқандай қаражат жоқ. Біз тек қана үндеу тастаймыз, хат жазамыз, мысалы үлкен кәсіпорындарға қандай көмек бере аласыздар деп. Бізде достық үйінде бір не болды, достық үйін бір акция болды. Сол акцияға үлкен бір мәдени іс-шара ұйымдастырып концерт. Сол концертке түскен қаражатты және әргім өзі жүрек қалауымен алып келген заттарын алып келіп, сол заттарын бәрін жинап, біз сол арысқа беріп жібердік. Түсінікті. Ортақ іске сіздерде үлес қостыңыздар ғой. Кім өзінің мүмкіндігіне байланысты киім кешек болсын, азық түлік болсын өздері әкеп
табыс етті. Игі шаралар көрініс тапты. Жалпы аналар кеңесіне арналған кең көлемді жиындар өтеді ме? Республика көлемінде, халықаралық деңгейде мысалы? Осы биыл ғана 2019 жылдың 29-ы мен 30-ы қазан аралығында бізде республиканың кеңейтілген аналар кеңесі өтті. Осы Қостанай облысын таңдағанына біз үлкен рахмет айтамыз. Ал осы үйімді осы кеңесті жүргізген бізде Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасының орынбасары Жансейіт Түймебаев осы Қостанай жерін не себепті таңдағанын айтқанда айтты, осы Қостанай жерінде бейбітшілік пен тұрақтылықты мекені деп айтамыз, өйткені Қостанай жерінде ешқандай бір сондай жанжал шыққан өңір емес, әрқашан да бейбітшілік пен тұрақтылықтың мекені деп мақтанышпен, зор мақтанышпен айтты. Және осы орайда осындай мәдени шараны үлкен сондай республикалық деңгейде өткен іс-шараға белсене атсалысқан аналарымызға және осы шараны ұйымдастыруға бізге көмек берген облыс әкіміне Архимед Бегежанұлына және осы ассамблея меңгер хатшылығының секретариатына Акужина Бибігүл Беркутовна және қоғамдық келісім ұйымның төрайымына Қаламқас Нұрахметқызына рахмет айтқым келеді. Өйткені бұндай мәдени шара республикалық көлемде өткендіктен оны ол үлкен бір тиянақтылықты сонымен қатар жүйелі түрде ұйымдастыруды қажет етеді. Сондай келген қонақтарымыз бәрі өздерінің ризашылығын білдірді. Және сонымен қатар қонақ жай халық қана емес, бұл жерде Қостанай аналар кеңесінің жұмысын үлгі ретінде ұсынды. Өйткені бізде Қостанай облысында аналар кеңесінде отбасыны қолдау атты ресурстық орталық жұмыс істейді. Ол орталық осындай көп балалы отбасы, сонымен қатар тұрмысы төмен отбасылардың ата-аналары, мысалы ата-аналарына психологиялық кеңес береді. Тек қана қала ішінде ғана емес, сонымен қатар бүкіл аудандарды аралап, әрбірінде осындай жиналыс өткізіп, үлкен көлемде аудитория жинап, соларға психологиялық тұрғыдан көмек, сонымен қатар мамандарды апарып, АХ бөлім мамандарын кез келген сала бойынша әлеуметтік сала бойынша сұрақтарға сондай нақты жауап алып, көмек алаңы деп айтуға болады осы ресурс орталығын. Ол басқа аймақтарда жоқ, тек қана осы Қостанайда бар. Сондықтан оның үлгі ретінде республикаға ұсынылды. Және осы отырыстың нәтижесін республикада кеңінен тәжірибе ретінде қолдануды ұсынылды. Және осы тамаша ұйымдастыруға атсалысқан үшін алғыс хаттармен және марапат алды. Облыс әкімі, кеңестің төрайымы, сондай бір жақсы жұмыстың нәтижесін көрдік деп айтуға болады. Бір сөзімен айтқанда, Қостанай облысының аналар кеңесі өзге өңірлерге үлгі болды дейсіз ғой. Солай айтуға болады. Аналар кеңесі бала тәрбиесінде үлкен рөл атқарады дедіңіз осы ретте. Сіз өзіңіз жоғары оқу орнында жұмыс істейсіз, студенттермен қандай байланыстасыздар? Аналар кеңесі келіп тұрып, кеңес бере ме, жалпы шаралар өте ме? Биыл енді Абай атамыздың 175 жылдығы, соны біз басшылыққа алып осы өткен айдағына үлкен мәдени шара өткіздік. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің тіл және әдебиет теориясы кафедрасы және аналар кеңесі бірігіп үлкен мәдени іс-шара өткізді. Ақынның шығармаларын насихаттау мақсатында, отбасылық құндылықтарын сақтау мақсатында сондай іс-шара болды. Ақынның мүшайрасы деп айтуға болады. Ол мүшайраға 14 қатысушы қатысты. Ол біздің университеттің студенттері ғана емес, осы облысымызда жоғары оқу орнының студенттері қатысты.
ол 4 номинациядан тұрды. Бірінші номинация Абай өлеңдерін жатқа айту, екінші номинация сұрақтарға жауап беру, және үшінші номинация Абай афоризмдердің мағынасын ашу. Бұл енді мәдени шараның негізгі тәрбиелік мақсаты өте, тәрбиелік мәні өте зор. Бұл жерде біз Абай атамыздың шығармаларын насихаттадық. Сонымен қатар, қазіргі уақытта біз балалар көбінесе интернетте, смартфонда отырады. Ал негізі бүкіл кітап білім бұлағы деп айтады ғой. Сондықтан кітап оқуға шақырдық. Сонымен қатар Абай шығармаларын басқа тілдерде оқыды балалар. Мысалы, шет тілдерде оқытуды қазір осы ассамблея басшылыққа алып жатыр. Мысалы, Абайды тек қана қазақ халқының ақыны ғана емес, бүкіл әлемді тәрбиелеген, әлемге, дүние жүзіне сондай үлес қосқан ойшылдардың арасынан осы Абай атамыздың орнын ерекше етіп көрсетуді жөн көріп жатыр. Соны басқа тілдерде шыққан аудармаларын жатқа айтудан сондай байқау өткізіп жатыр. Негізі мәдени шараларын өткізудегі негізгі мақсат отбасы құндылықтарын насихаттау, жаңағы аналар кеңесінің ролі осындай. Демек, болашақ аналарға осы бастан бағыт-бағдар сілтеп жөн көрсету дейсіз ғой. Түсінікті. Жалпы осы аналар кеңесі қоғамдық келісім кеңесімен қаншалықты байланысты? Қоғамдық мәселелерді қозғайсыз. Қоғамдық келісімді бізде Абел Еркін Аманжолы басқарады. Ол өзінің енді қоғамдық кеңес болғасын, бізге әлеуметтік саладағы көптеген жұмыстарға кеңес алу керек. Мысалы, кез келген мәселені шешу үшін қандай оның бағыттары бар, жолдары бар. Осы кеңес бізге сондай бір үлкен жол көрсетіп, әрқашанда сол кеңеспен кеңесіп тұрып, одан кейін барып жұмыстың бағыттарын айқындап, кез келген мәселе бойынша кеңес аламыз. Түсінікті. Жаңа республикалық іс-шара облыс орталығында өтті дедіңіз. Өзге өңірлердің аналар кеңесінің жұмысына қандай баға берер едіңіз? Енді бізге аналар кеңесі әрқашанда жаңа айттық қой, республика көлемінде біраз мәдени шаралар өткізіп жатыр. Осы 2014 жылдан бастап қоғамның өзгеруі да осы аналар кеңесінің бір септігі тегізі деп ойлаймын. Өйткені осы аналар кеңесінде мысалы Жамбыл аналар кеңесін алатын болсақ, бір кісімен Фархат апаймен таныстым. Ол кісі 150 бала тәрбиелеген ана. 150 баланы балалар үйінен алып, өзі тәрбиелеп, олардан ұрпақ сүйген сондай ұлағатты ана. Яғни бұл қандай жүрек керек, қандай күш керек, қандай рух керек оның бәрін жасауға. Кез келген, біз тек қана Қостанайды мақтап қана қоймай, басқа өңірдің де аналары үлкен. Мысалы, біз олармен үнемі байланыста боламыз. Мысалы, Көкшетау аналар кеңесінің төрайымы Зере Каликова апай бар. Ол кісі білім беру саласының үздігі. Кез келген мәселе бойынша сіздер қалай мынау мәселені шешіп жатсыздар деп біз звондап тұрамыз, сөйлесіп, ақыл кеңес сұрап, тәжірибе алмасасыздар. Иә. Жалпы аналар кеңесі тығыз, республикалық аналар кеңесі әр өңірмен тығыз жұмыс істеудеміз біз әрқашанда. Бізде тобымыз бар, әрқашанда бөлісіп отырамыз, қандай жұмыстарды мысқал атқаруда. Олар өздерінің үлгісін бізге ұсынады, біз оларға ұсынамыз. Кез келген мәдени шара бойынша біз оларға нелеріміз жібереміз. Мысалы, мынадай бізде шара өтті, мынадай нәтижеге жеттік деп бір бірімізбен бөлісіп отырамыз. Яғни бірге жасаған жұмыстың нәтижесін бірге көріп отырамыз. Түсінікті. Алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Алдағы жоспарлар енді ана болғасын, аналар кеңесі болғасын, әрқашанда ең негізгі бағыт ол бала тәрбиесі. Сондықтан осы бала тәрбиесіне біз кішкентай болса да септігін тегізсек, онда біздің ісіміздің оң болғаны, онда сол бағытымыздың дұрыс болғанын аңғарамыз. Бізде аналар кеңесінде тек қана қазақ әйелдер ғана емес, басқа ұлттың да аналары бар. Мысалы, осы қазақ халқына жақын қырғыз, өзбек, әзербайжан, армян аналары. Кез келген ана ол ұлтқа немесе этносқа бөлінбейді. Ана деген ол бір тұтас ұғым. Ана деген ол
болашақ бастамасының сондай бастауы деп айтуға болады. Сондықтан ана деген ұғым әр ұлтқа, әр этносқа өте сондай бір жүрегіне жақын сондай ұғым. Сондықтан ана болу үшін кез келген қыз өз-өзін дайындау керек. Кез келген бала туған әйелді біз ана деп атамаймыз. Өйткені ана ол өз ұрпағын болашаққа жетелеген ана, тәрбие берген ана, өз мейірімін берген әйелді ғана біз ана деп атаймыз. Сондықтан аналар кеңесі осындай аналарды үлгі ретінде ұсынып, тек қана үлгі ретінде ғана емес, сонымен қатар қамқорлығын беріп, кеңестерін беріп, кез келген мәселе бойынша кеңесін берген ана ол бақытты ана деп санаймын. Өйткені ол өзінің баласын ғана емес, басқа балаға да сондай мейіріммен қараған ана, ол шынында да шын мәнінде ана деген атауға лайық деп ойлаймын. Түсінікті. Ақжан ханым, студиямызға келіп осындай келелі сұхбат өрбітіп, аналар кеңесінің жұмыс жайлы мол мағлұмат бергеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Аналар кеңесінде осындай үлгілі аналар көп болсын. Рахмет. Ардақтағайым, бізге берген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.